Білімді жақсы көрген адамдар ол жақсы жаман болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Төрт нәрсенің бірі болыңыздар, бесіншісі болмаңдар, құрып кетесіңдер" дейді. Осы төртеудің бірі болыңдар. Бірінші кім дейді? Күн алиман. Дәріс беретін ұстаз болыңыздар дейді. Ал мутаалиман. Ұстаз бола алмасаң, онда шәкірт бол дейді. Дәріс Құдай үшін біреу беріп атыр ма, біреу ұйымдастырып атыр ма, енді сол жерге отырып қайта тыңдап бер дейді. Дәріс ал. Ау мустамиан. Тіпті шәкірт бола алмасаң да, онда тыңдаушы бол. Не болып жатқанын тыңда, қалай болып жатқанын, мән-маң жағдай тыңдаған кезде Құдай қаласа, сен жүрегіңе нұр кіреді. Ау мухиббан. Немесе олар жақсы көретін адамдар бол дейді. Не өзің ұстаз емессің, не шәкірт емессің, не тыңдауға да шаман келмей жатыр. Тіпті жақсы көр солар дейді. Бірақ бесіншісі болма. Бесінші не өзің ұстаз емессің, не шәкірт болғың келмейді, не тыңдағың келмейді, не олар жақсы көрмейсің, жек көруші болма дейді. Бесіншісі болмаңдар, халяк боласыңдар дейді пайғамбарымыз. Сол үшін Алла субханаһу ва тағала осы отырысымызды хайырлы етсін иншаллах.